вакциналау туралы жалған құжат жасайтындардың жолын кесу үшін арнай топ құрылатын болды. Бұл туралы вице-премьер Ералы Тоғжановтың төрағалығымен өткен ведомствоаралық комиссияның отырысында айтылды. Сондай-ақ кәсіпкерлердің ашық бағдарламасына тіркелу процесс жеңілдейді. Ал қызыл және сары мәртебесіне қарамай қоғамдық орындарға баратын адамдарға қатысты шаралар қатаңдатылады. Алдағы уақытта карантин ережесін елемейтіндердің аты-жөнін бұқаралық ақпарат құралдарында жариялау да жоспарланып отыр.